Құрметті әріптестер, қадірменді конференция қатысушылары. Алтайдан Атырауға, Жетісудан Баянауылға, Сарыарқадан Қаратауға дейін созып жатқан ұлан ғайыр, ұлы дала, Әл-Фараби мен Яссауи, Күлтегін мен Бейбарыс, Әз-Тәуке мен Абылай, Кенесары мен Абай және басқа да көптеген ұлт тұлғалар шоғырын дүниеге әкелді. Өркениеттер мен мәдени құндылықтар тоғысқан ұлы даланың рухани ордасы, еліміздің бас қаласы, Нұр-Сұлтан төрінде басталған білім және ғылым тарихының құрметпен орын алған бірегей тұлға Әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған ұлы даланың ұлы тұлғалары атты халықаралық ғылыми-практикалық конференцияға қош келдіңіздер. Сайын даланы мекендеген халықтың дәстүр мен мәдениетінің тарихи тамыры терең жатыр. Қазақ жерінде Отырар, Түркістан, Жент, Сығанақ, Тараз, Баласағұн қалалары сияқты ірі ғылыми, мәдени және рухани орталықтар болды. Әлемнің екінші ұстазы, ұлы дала өркениетінің ойшылы Әбу Насыр Әл-Фараби аты аңызға айналған қасиетті мекен рухани орталық Отырар қаласының тумасы. Әл-Фарабидің аты әлемдік ғылым мен мәдениет тарихының төрінен орын алды. Оның еңбектері Еуропадағы қайта өрлеу дәуіріне ерекше ықпал етіп, батыс және шығыс мәдениеттері мен философияларын жақындататын байланыстырушы дәнекер болды. Әл-Фараби философиясындағы басты тақырып адам және оның әлеммен өзара қарым қатынасы. Жақында бәрімізде карантин жағдайында оқшауланып, қоғамдық ортадан алыс қалдық. Дәл осы кезеңде жан-жақты қарым-қатынас орната білу және оны сақтап қалу басты құндылықтардың бірі екендігін сезініп, ұлы ойшыл философиясындағы келісім мен достыққа, өзара сенім мен ықпалдастыққа негізделген тұрмыс тіршіліктің маңыздылығын терең түсіндік. Дорогие коллеги, позвольте приветствовать вас на открытии Международной научно-практической конференции «Ұлы даланың ұлы тұлғалары», приуроченной к юбилею Аль-Фараби. Наверное, совершенно не случайно конференции, посвященной великому ученому Аль-Фараби, суждено проводиться на просторах интернет-сообщества. Ведь задача нашего мероприятия – популяризация идей гуманизма, активной жизненной позиции каждого нашего современника, невзирая на его место рождения, возраст, гендер, религию и профессию. Цель нашей конференции – укрепление образовательных, творческих, научных связей между учебными заведениями разных стран, обмен мнениями и идеями в области образования, науки и воспитания. В работе конференции принимают участие ученые, представляющие 9 государств: Казахстан, Россию, Болгарию, Турцию, Узбекистан, Соединенные Штаты Америки, Швейцарию, Грузию, Италию и Эстонию. Участники конференции представляют вузы, академии, научно-исследовательские институты, общественные организации и творческие союзы. Мы благодарим каждого из вас за то, что вы откликнулись на наше приглашение и разрешите начать работу нашей конференции. Құрметті әріптестер, конференциямызды бастауға рұқсат етіңіздер. И первое слово предоставляется ректору Казахского национального университета имени Аль-Фараби, академику Национальной академии наук Республики Казахстан Мутанову Галынкаиру Мутановичу. Құрметті ұлы даланың ұлы тұлғалары атты конференцияның ұйымдастырушылары, қатысушылары мен қонақтары, баршаңызды Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ұжыматынан шын жүректен құттықтаймын. ЮНЕСКО аясында өтіп жатқан Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы ұлттық жаңғыру үдерісінде құндылықтарды бағалай білуге бағыт алған Қазақстанның жаңа тарихында аса маңызды кезеңді айқындайды. Ұлы ойшыл Әл-Фараби есімі елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, еліміздің имиджін әлемдік деңгейге көтеруге ықпал ететін ерекше құнды рәміздік капитал. Мерейтой бізге әлемдік өркениет тарихында адамзаттың ұлы ұстазының рөлін анықтауға және оның бейнесін ұлттық бренд ретінде дәріптеуге зор мүмкіндік беріп отыр. Бүгінгі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция ұлы ойшылдың рухани мұрасын оқып үйренуге, зерттеп-зерделеуге, танымал етуге өз септігін тигізеді деп сенемін. Әл-Фарабидің негізгі идеяларын жан-жақты насихаттау ұлтымыздың қайта өрлеуіне негіз болып қана қоймай, адамзат өркениетінің дамуының қамтамасыз ететін зор рухани күш болмақ.
Бұл әлемнің тұрақты дамуын қамтамасыз етуге әрекет ететін жаңа дүниетаным қалыптастыруға қосылған қазақстандық үлес деп санаймын. Осыған орай Әбу-Насыр әл-Фарабидің қайырымды қоғам бұл шынайы бақыт және оған жетудің жолдары туралы нақты білігі мен білігі бар, әрі сол білімі мен білігіне сай әрекет ететін адамдар қауымдастығы деген ұлағаты адамзат даму үшін темірқазық болатынына сеніміміз зор. Ұлы ғалымның философиясы тек ақыл санаға негізделген ұстанымдар ғана емес, сондай-ақ адам рухын ескере отырып, жан мен тәннің үйлесімділігіне сәйкес ой толғайды. Ол өзінің музыка туралы үлкен кітабында табиғи болған туынды адамға жан рахатын сыйлайды деп өнердің адам жан дүниесіне алатын орнын ерекше атап көрсетеді. Музыкалық дыбыстың үндестігі идеясының авторы Әл-Фарабидің музыка теориясы шынымен де ерекше. Оның түсінігінде музыка жанмен бірге тәнді де сауықтыра алады. Ол дыбыстардың сипаты мен құрылымын зерттеп, музыканың эстетикалық және теориялық принциптерін кешенді қарастыра отырып, музыка әлемнің поэзия әлемімен үйлестіреді. Әл-Фарабидің әлеуметтік этикалық көзқарастары бойынша өнер, музыка бұл ізгілікке жетелейтін құрал және бақытты нышаны. Ол музыканы қайырымды қоғам идеясы аясында бақыттың немесе үйлесімді болмыстың құрамдас бөлігі ретінде қарастырады. Қазақ ұлттық хореография академиясы еліміздегі және орталық Азиядағы бірден-бір білім мен өнердің ордасы. Қазақстандық би өнері шеберлерін халықаралық деңгейде даярлауды жүзеге асыратын бірегей ғылыми шығармашылық және мәдени орталық ретінде танымал. Академияның бүгінгі ұйымдастырып отырған шарасы Әл-Фарабидің рухани адамгершілік мұрасын насихаттауда, қайырымды қоғамды қалыптастыруда аса маңызды. Ұлы даланың, ұлы тұлғасының мұрасын дәріптеу арқылы парасаттылық пен қайырымдылық құндылықтарын қалыптастыру еліміздің әлемдік қауымдастықтың алдында өз мәртебесінің өсуіне зор үлес қосады деп сенемін. Конференция ұйымдастырушыларына алғысымды айта келіп, жемісті өтуіне тілек білдіремін. Назарларыңызға көп рахмет. Ғалымқайыр Мұтанұлы, осындай керемет құттықтауыңыз үшін шексіз алғысымызды білдіреміз. Для своего времени Аль-Фараби писал не просто философские трактаты. Надо полагать, что современники не случайно называли великого ученого Аристотелем Востока. Создав энциклопедию знаний того времени, Фараби пропагандировал союз знаний и нравственности, науки и гуманизма. Согласитесь, именно такой подход требуется и нам в сегодняшнем времени. Слово для доклада предоставляется доктору философских наук, профессору Галие Курмангалиевне Курмангалиевой, исследователю творческого наследия Аль-Фараби, заведующей отделом философии Института философии, политологии и религоведения, главному редактору журнала Аль-Фараби. Тема выступления – философия диалога Аль-Фараби и ее культурно-цивилизационное значение. Прежде всего, мне хотелось бы поприветствовать участников международной конференции, посвященной 1150-летнему юбилею величайшего мыслителя исламского средневековья Абу-Насра Аль-Фараби, и пожелать ей успешной работы. Особенно мне хочется поблагодарить оргкомитет данной конференции и прежде всего Жанну Жинспековну Тулысбаеву за предоставленную возможность выступить на столь высоком форуме. Тема моего доклада – это философия диалога Аль-Фараби и ее культурно-цивилизационное значение. Надо отметить, что в казахстанском фарабиеведении тема диалога Аль-Фараби является на настоящем этапе еще мало разработанной, но чрезвычайно актуальной проблемой. Как нам известно, современная культура – это культура коммуникации. Современные технические средства предоставили нам возможность общаться друг с другом, независимо от того, в какой точке земного шара мы находимся, представителями какой культуры мы являемся. В эпоху Аль-Фараби дело обстояло другим образом. Для того, чтобы достичь культурных центров и научных центров того времени, приходилось преодолевать огромные расстояния, затрачивать много дней и часов для того, чтобы добыть нужные сведения и приобщиться к величайшим достижениям культуры.
Поэтому наша культура особенно ценит общение людей, в основе которого лежит диалог. Диалог, который помогает людям понять друг друга, диалог, который делает нас близкими друг друга, диалог, который позволяет нам приобщиться к величайшим достижениям не только собственной национальной культуры, но и приобщиться к достижениям мировой культуры. И в этом смысле проблема диалога является очень важной для философии, она имеет общенациональное значение. Когда мы задумываемся над тем, что имеет для нас значение, когда мы обращаемся к истории нашей страны, к ее величайшим достижениям, особенно к духовно-интеллектуальной мысли и прежде всего Абу Наср аль-Фараби, то мы ставим вопрос о том, каким образом наше прошлое позволяет нам понять наше настоящее. И в этом смысле величайшее значение Абу Насра аль-Фараби в культурно-цивилизационном значении заключается в том, что он гениально предугадал общечеловеческое значение тех идей, которые он разрабатывал. И, конечно же, в числе их идеи диалога. Как нам известно из истории философии, проблему диалога подняла вообще древнегреческая философия, которая задумывалась над тем, каким образом постигается мир и как необходимо достичь истины. В этом смысле Абу Наср аль-Фараби посредством проблемы диалога решает проблемы своего времени. Он ищет ответы на те вопросы, которые коренятся в общечеловеческой мысли. А как нам известно, история философии – это школа мысли. И вот в ответах своих предшественников аль-Фараби ищет ответы на те вопросы, которые поставило исламское средневековье. Основной работой, в которой разрабатывается проблема диалога аль-Фараби, является работа диалектика. Работа диалектика по своей проблематике близка мало разработанной в казахстанской философии исследовательской теме топики Аристотеля. Как нам известно, Абу Наср аль-Фараби прекрасно был знаком с достижениями древнегреческой мысли и получил свое звание второго учителя именно за то, что он прекрасно владел аристотелевской методологией и прекрасно был знаком с работами Аристотеля. Так вот, в трактате «Диалектика» аль-Фараби говорит о том, что диалектика – это искусство спора, это умение вести дискуссию, это та проблема, которая решает вопрос о том, как достичь истины, если сталкиваются различные точки зрения, различные позиции, которые не соглашаются друг с другом, но тем не менее необходимо найти истину. И в этом смысле в теме диалога сталкивается общечеловеческое и индивидуальное. Философия аль-Фараби интересна именно тем, что она представляет собой один из важнейших этапов осмысления проблемы диалога, которая реализуется через общение философов разных культур. И нам известны работы Абу Насра аль-Фараби, такие как «Об общности взглядов божественного Платона и Аристотеля», «Философия Аристотеля», «Философия Платона и ее части», расположение этих частей от начала до конца, и другие работы, в которых участниками постоянного разговора аль-Фараби со своими предшественниками являются многие выдающиеся мыслители, о которых мы с вами знаем сегодня. Поэтому диалог для аль-Фараби – это всегда диалог личностей, который выражает собственную культуру. И каждая культура стремится к всеобщности. Равным образом, как и человек без стремления к своей всеобщности не может реализовать себя как индивидуальность. Поэтому в разговоре аль-Фараби встречаются выдающиеся и уникальные личности, которые рассматривают всеобщие и универсальные вопросы. И именно таким образом мы должны понимать диалог аль-Фараби, в котором он вступает в разговор не только с Платоном и Аристотелем, но в котором он определяет пути развития философии,
который в дальнейшем развивали Ибн Сина, Ибн Рушд и другие мыслители. Развитию темы диалога Аль-Фараби способствовала дискуссионная атмосфера исламского средневековья. Как нам известно, золотой век исламской философии, который очень часто в литературе называют эпохой мусульманского ренессанса, подчеркивая необычайный взлет культуры, который подчеркивает тот колоссальный вклад, который внесла исламская средневековая культура в мировую культуру, говорит нам о том, что в этот период культура открывала самую себя. Ведь та истина, которую Мухаммед принес в этот мир, она была осмыслена во всех ее проявлениях, в искусстве, в архитектуре, в географии, во взглядах об обществе, в развитии научного знания. Она была пронизана божественным словом. И это божественное слово необходимо было понять. И вот одним из путей, который бы открывал исламской культуре божественное слово, была та древняя мудрость, которая была заложена философами античного мира. Как мы хорошо знаем, центры изучения этой культуры были на территории арабского халифата. Именно поэтому многочисленные дискуссии, которые велись по проблемам творения, по проблемам, которые осмысливали исламский монотеизм, которые позволяли осмыслить божественную сущность, которая явленным образом была трудно понимаемого для простого человека, она продиктовывала то, что возникало очень много различных точек зрения, которые, с одной стороны, говорили об определенном демократизме веры, который позволял осмысливать и рассуждать на разные темы исламского вероучения, с одной стороны, и с другой стороны, показывал активный поиск культуры истины, той божественной истины, которую человек должен был понять. И поэтому трактаты Аль-Фараби пронизаны вот этим внутренним диалогом. Если не всегда Аль-Фараби называет своих оппонентов, говорит о них, но тем не менее в его словах постоянно прочитывается внутренняя дискуссия и внутренний разговор, который мыслитель ведет со своими оппонентами. Очень часто в предшествующей философии говорилось о том, что исламские мыслители Средневековья, равным образом, как и Аль-Фараби, являются комментаторами. Комментаторами не в том смысле, что они повторяют идеи своих предшественников и дословно доводят содержание их учений, что, конечно же, содержится в пересказе Аль-Фараби, содержание трактатов Аристотеля, Платона и других. Но комментирование в исламской культуре надо понимать как новое превращенное знание. Ибо, говоря устами Аристотеля, Аль-Фараби говорит устами своей собственной культуры, которая через идеи Аристотеля пытается понять собственную культуру, и понимание ее она добавляет к тому знанию, которое было у своих предшественников, новое знание. И поэтому вот это вот терминологическое определение комментирования на самом деле следует понимать как новое просвещение той эпохи, которая позволяла через высказывание и содержание учения своих предшественников, с которыми Аль-Фараби ведет постоянный непрекращающийся диалог, говорить о новом превращенном знании. Поскольку Аль-Фараби в своих философских воззрениях исследует идеи общественного развития, говорит о нравственном воспитании человека, раскрывает нам структуру социума, и не только социума, он показывает космологическое устроение мироздания, то Аль-Фараби раскрывает смысл и стиль мышления, который был характерен для его эпохи. И в этом смысле то учение, которое он развивает от 5 так называемых силлогистических искусствах, среди которых поэтические, риторические, софистические, диалектические и аподектические рассуждения, говорит нам о том, что Аль-Фараби в своей философии диалога показывает и раскрывает различные стили мышления, которые существовали в его эпоху.
И поэтому мы можем сказать, что в основе феномена философствования лежит диалог, который представлен различными людьми, различными культурами, но который вступает в общение друг с другом для того, чтобы прийти к консенсусу, прийти к согласию и развивать культуры согласия, поскольку через согласие, через взаимопонимание людей друг с другом мы достигаем баланса и стабильности в любом обществе. А проблема добродетельного общества, проблема того, как людям жить счастливо и быть терпимыми, толерантными друг к другу, уважать мнение других людей, это та глобальная идея, которая была реализована в трактате о взглядах жителей добродетельного города Абу-Насра аль-Фараби. И в философии диалога Аль-Фараби мы можем выделить 3 очень важных смысловые значения, которые имеют большое значение для нынешней нашей культуры, которые показывают нам о том, что диалог уже в эпоху Аль-Фараби и им впервые в исламской культуре понимался как трехстороннее, многостороннее феноменальное явление, которое лежит в основе взаимопонимания людей друг с другом. Это прежде всего Аль-Фараби развивает идею и понимание диалога как метода познания. Вот раскрывая проблему диалога как метода познания, Аль-Фараби говорит о том, что умозрение всегда достигается путем рассуждения, развивается посредством рассуждения, посредством сопоставления различных точек взглядов, сопоставления различных суждений об одном и том же. И поэтому истина с точки зрения Аль-Фараби находится на пути согласованного понимания и согласованного взгляда на различные точки зрения. Это та идея, которая в будущем будет заложена и развита выдающимся мыслителем немецкой классической философии Георгом Вильгельмом Фридрихом Гегелем. Идея тождества. Идея тождества, которая говорила, что это есть тождество многообразно. Аль-Фараби пишет о том, что достоверно известно, что нет более веских, полезных и сильных доводов, чем свидетельство различных знаний об одной и той же вещи и объединение многих вещей в одном, ибо интеллект у всех служит основой доказательства. Поэтому вот с точки зрения и понимания Аль-Фараби логически диалога как метода познания, который ведет к единству многообразного, вот это величайшее достижение, которое Аль-Фараби развивает с точки зрения логических воззрений его, и которые позволяют нам и в дальнейшем развить гносеологическое понимание проблемы единства. А проблема единства, как мы знаем, имеет не только гносеологическое значение. В современной культуре она имеет большое значение как культурно-цивилизационная категория, которая лежит в основе консенсуса и стабильности развития современного общества. Второй очень глубокий смысл, который закладывается в философии Аль-Фараби в понимании диалога, это онтологический смысл диалога. И вот здесь мы говорим о глубочайшем экзистенциальном проникновении Аль-Фараби в эту проблему. Ибо для средневекового человека общение выступает как постоянное общение с первосущим. Это непрекращающийся диалог и общение с Богом. Ибо мусульманин пятикратно вступает в общение с Богом с точки зрения культовой практики. Но непрекращающийся диалог длится постоянно. Бог – это учитель, величайший учитель, который ведет человека по неизведанному пути. И в этом смысле человек выступает извечным учеником Бога, а будучи извечным учеником Бога, он постоянно советуется с ним, он обращается к нему, он просит у него благословения в его делах, в поиске истины и так далее. И вот в этом смысле те категориальные формы, которые
Аль-Фараби рассматривает как основы стиля и мышления человека, они не спосылаются перворазумом, Всевышним через деятельный разум в онтологической картине мира, которую рисует нам Аль-Фараби, и говорит о том, что человек постоянно имеет постоянную связь с первосущим, с первым разумом. Этот первый разум настраивает человека и ведет его по жизненному пути. Поэтому в этом контексте Аль-Фараби раскрывает нам онтологический смысл диалога, который говорит о том, что смысложизненные идеи, смысл жизни любого человека заключается в следовании божественному пути. И третья очень важная проблема диалога, которую раскрывает Аль-Фараби, это ее, как бы мы сказали, культурно-историческая обусловленность, это роль и значение диалога в общественной практике и жизнедеятельности человека. В трактате «О взглядах жителей добродетельного города», когда Аль-Фараби раскрывает социальную структуру общества и обращает на это внимание в своей гражданской политике, в трактате о достижении счастья, в трактате об указании пути к счастью, он говорит о том, что членами городского объединения, или, как бы мы сейчас сказали, социальными стратами общества, являются достойные, наиболее достойные лица. К ним он относит мудрецов, а, как мы знаем, лучший из них и, так сказать, величайший мудрец, который олицетворяет собой идеал совершенного человека, это правитель общества, да, это идеальный правитель. Вот среди наиболее достойных людей он самый наиболее достойный. То к второй категории он относит ораторов, третий – измерители, затем следуют воины и богатые люди. Вот в этом смысле Аль-Фараби применяет ту классификацию, о которой я вам с вами говорила, силлогистических искусств, к этой социальной структуре общества, потому что наиболее мудрые, они обладают достоверным и самым совершенным знанием, которое Аль-Фараби обозначает как аподектическое знание. Ораторы и риторы, к которым относятся представители религиозного культа и так далее, они прекрасно владеют риторическими искусствами. Поэты прекрасно владеют поэтическим искусством. Да, другие люди владеют прекрасно искусством, которое подводит к этому всему, но тем не менее есть среди них и люди, которые используют софистические ухищрения для того, чтобы запутать человека, для того, чтобы неверно представить истину в глазах этих людей, которые в этом смысле идут по неправедному пути. И вот рассматривая социальную стратификацию общества в контексте того, какими способами мышления, какими стилями мышления обладают эти люди, Аль-Фараби поднимает для нас очень важную проблему, которая говорит о том, что необходимо исправлять неправильные взгляды этих людей. Это та проблема, которая на современном языке звучит как проблема формирования и воспитания интеллектуальной нации, высокообразованных людей, которые бы владели не только поэтическим искусством, но которые прежде всего владели бы доказательным аподектическим искусством. Поэтому вот эти идеи Аль-Фараби, они имеют значение для современной культуры, и на уровне индивидуального мы можем использовать их в нашей национальной политике, когда мы исследуем проблему консолидации нашего общества, объединения казахстанского общества. И это объединение казахстанского общества между различными представителями этого общества, между государством и гражданским обществом, между религиозными людьми, приверженными, вернее, религиозному мировоззрению, людьми, которые не привержены этому мировоззрению и так далее, мы должны учитывать вот то, что люди обладают различным мировоззрением, но мы должны формировать нацию высокообразованную, которая бы владела правильным мировоззрением, говоря на языке Абу-Насра Аль-Фараби, аподектическим, силлогистическим искусством. На уровне
особенного эта проблема может использоваться, вернее, достижения философии Аль-Фараби могут быть использованы при региональной интеграции. Когда мы говорим о близости и схожести духовных корней тюркских народов Центральноазиатского региона. У нас действительно общие духовные корни благодаря наследию таких великих мыслителей, как Абу Наср Аль-Фараби, Абу-Сагуни, Ходжа Ахмед Исави и другие. Мы говорим о том, что эти корни позволяют нам достигать диалога и взаимопонимания в современной культуре. И, наконец, на уровне всеобщего идея диалога Аль-Фараби может быть использована при международном сотрудничестве, поскольку перед Казахстаном стоит идея вхождения, партнерского вхождения в мировое сообщество. Перед нами стоит задача войти в топ-30 государств мира. И в этом смысле проблема диалога и те идеи диалога, которые были заложены Аль-Фараби, они могут стать методологическим средством нашего достижения взаимопонимания и консенсуса на международном уровне. На этом я хотела бы закончить. Благодарю вас за внимание. Спасибо, Галия Курмангалиевна. Задумываясь над вкладом ученого, мыслителя, творческой личности в духовную культуру человечества, мы поднимаем вопросы, раскрывающие роль и значение личности в истории. Аль-Фараби относится к числу тех духовно-интеллектуальных феноменов, идеи которых продолжают жить в веках. Тем приятнее нам объявить следующего докладчика. Слово предоставляется доктору философских наук, профессору, заведующей кафедрой философии Казахского национального университета Аль-Фараби Гульжахан Жумабаевне Нурышевой. Тема доклада «Аль-Фарабидің шетелде зерттелуі». Құрметті әріптестер, адамзаттың екінші ұстазы атанған ғұлама, ғалым, энциклопедист, философ Абу Наср Аль-Фарабидің 1150 жылдығына арналған конференцияға мен Аль-Фараби мұрасының шетелде зерттелуі деген мақаланы ұсынып отырмын. Рационалдық дәстүрдің көрнекті өкілі, ғұлама, ғалым Аль-Фарабидің мұрасын зерттеуге бүкіл әлемнің ғалымдары ат салысып отыр. 20 ғасырдың басында оның мұрасын Метц, Каплстан, Массе, Габриели сияқты ғалымдар зерттесе, қазір оның мұрасын талдау жан-жақты жалғасып отыр. Яғни оның рухани мұрасына деген қызығушылық жылдан жылға артып отыр. Мысал үшін айтатын болсақ, Аль-Фарабидің 1100 жылдығына арналған конференциялар Бағдат, Мәскеу, Алматы қалаларында ғана өткен болса, биыл әлемнің түкпір-түкпірінде оның мұрасын зерттеуге арналған ізденістер жүргізілді және оның философиялық еңбектеріне арналған әртүрлі конференциялар өткізілді. Енді мұндай зерттеулер, осы орта ғасыр философиясы бойынша жалпы зерттеулер әртүрлі кітаптарда, мақалаларда, баспа түрінде де онлайн форматта да жарияланып, соның ішінде Оксфорд және Стэнфорд энциклопедияларында жарық көріп отырғанын атап көрсетейік. Қазіргі Фараби танушы қандай десек, оның портретін бірден бере қою қиын, себебі олар әртүрлі буынның сан алуан, бір-біріне кейде қарама-қарсы бағыттардың, мектептердің, бағыттардың өкілдері. Бірақ адамзат үшін осындай Аль-Фараби сияқты амбипед ұстаздар, мәдениеттердің интеграторлары осынысымен құнды. Үздіксіз жүргізіліп отырған мұндай ізденістер ғалымдардың халықаралық қауымдастығының әлеуетін де, философиялық қауымдастықтың да ішкі байланыстарын нығайта түседі. Аль-Фарабидің мұрасын зерттеген қандай ғалымдар бар деп, қандай еңбектер дүниеге келді деп қысқаша шолу жасайтын болсақ, ең бірінші орта ғасыр философиясы бойынша беделді мамандардың бірі, Ирак Америка исламтанушысы және арабисі, Гарвард университетінің құрметті профессоры Мухсин Мағди туралы айтуымыз керек. Ол өз ізденістерін Аль-Фарабидің әлемдік ғылыми қоғамдастыққа әлі беймәлім еңбектерін қалпына келтіріп, аударуға және өңдеуге бағыттады. Оның түптасқаларды мұқият зерттеуінің маңызы аса зор. Мухсин Мағдидің мысалы 1969 жылы
алғаш жарық көрген Әл-Фараби, Платон мен Аристотель философиясы деген монографиясы 4 тілде 33 рет басылып шықты. Осының өзі еңбектің қаншалықты құнды екендігін көрсетіп тұр. Автор Әл-Фараби еңбектеріне мұқият талдау жасап, екінші ұстазды дінді және оның саяси философияға қатысын түсіндірудің жаңа негіздерін қалауға ұмтылған ұлы ғалым ретінде көрсетеді. Тағы бір беделді фарабитанушы ретінде ортағасырлық ислам философиясын зерттеуші Ливан, Ұлыбритания, Америкада дәріс жүргізген профессор Маджид Фахриді атап көрсетуімізге болады. Ол бірнеше рет басылып шыққан ислам философиясының тарихы еңбегінің, сонымен қатар екінші ұстаздың өмірі мен туындыларын зерттеуге арналған Әл-Фараби, ислам неоплатонизмнің негізін салушы, оның өмірі, еңбектері және ықпалы деген монографияның авторы. Маджид Фахри Фарабиді грек философиясы мен араб философиясын, мұсылмандық шығыс пен латындық батыстың арасын жалғастырушы көпір ретінде қарастырып, философия тарихында оның маңызының зор екендігін атап көрсетеді. Сонымен қатар автор Әл-Фарабидің философиялық мұрасының тарихи рөлі, оның Әл-Ғазали, Ибн Бадж, Ибн Руч сияқты ойшылдарға шығыс пен батыс философиясына жалпы ықпалы туралы өзіндік көзқарасын ұсынады. 1980-90 жылдары таяу шығыс философтары Әл-Фараби еңбектерін Аристотель негізі қалаған, батыста кең тараған тіл философиясы және формалды логика негіздері тұрғысынан талдай бастады. Бейруттың Америка университетінің профессоры Фуат Хаддад өзінің Әл-Фарабидің коммуникация теориясы деген еңбегінде Әл-Фарабидің логикаға және грамматикаға қатынасын зерттейді. Таяу шығыстың тарихшысы және зерттеушісі, бірқатар ғылыми кітаптар мен мақалалардың авторы профессор Шукри Абед осы өзінің Әл-Фараби еңбектеріндегі Аристотель логикасы және араб тілі деген монографиясында Аристотельдің логикалық трактаттарына Әл-Фарабидің реакциясын жүйелі түрде логикалық лингвистік тұрғыдан зерттеді. Шукри Абед Әл-Фараби ілімін тілді логика құралы және логиканы тілді талдау құралы ретінде түсіну арқылы қарастырады. Ол Әл-Фараби 20 ғасырда айтып кеткен көптеген тұжырымдар әлі күнге дейін өзекті екендігін және оларды қазіргі философиялық мәселелерді шешу үшін қолдануға болатынын дәлелдеді. Шукри Абед Әл-Фараби тіл, арабологтар айтқандай, тілдің ішінде қалыптаспайды дегенін атап көрсетеді. Бұл қазіргі заманғы тіл теорияларының ұстандарына сай келеді. Тілдің қалыптасуына көптеген факторлар әсер етеді, алайда терминдердің философиялық мағыналары ғана ең ерекше және маңызды болып саналады. Шукри Абед Әл-Фарабидің араб тілінің кейбір қырларын талдауын көрсете отырып, яғни тілдің қалыптасуына тек қана тілдің ішіндегі құбылыстар ғана емес, сыртқы құбылыстар ерекше әсер етеді деп атап көрсетеді. Енді осындай тақырыптарға, сонымен қатар аралас тақырыпқа арналған тағы бір іргелі зерттеуді Ұлыбритания философы Салим Кемал жариялады. Ол Кант пен Ницшені зерттей отырып, өз ізденістерінің бірін эллиндік логика дәстүрінің поэтика мен эстетиканың ортағасырлық мұсылмандық интерпретациясында бейнелеуін сараптауға арнады. Поэтиканы аргументацияның логикалық, өз алдына бөлек жеке формасы деп сынауға бола ма деген сұрақты қоя отырып, Салим Кемал өзінің Әл-Фараби және Ибн Синаның поэтикасы деген кітабында тарихи зерттеу жүргізеді. Әл-Фараби мен Ибн Сина поэтикалық дискурстың логикалық және моральдық күшін қалай негіздеген, поэзияны логикалық түрде, яғни әмбебап ақиқат деп қабылдауға болатын дискурстың формасы деп неге атағанын талдайды. Және осы ізденістерді өзінің кейінгі еңбектерінде жалғастырып отырады. Әл-Фарабиді философиялық тұрғыдан ерекше талдаған философтардың бірі, біздің көпен бергі серіктесіміз, яғни Қазақ ұлттық университетінде философтар мамандарды дайындауға ерекше үлес қосып отырған Георгис Дейросты айтуымызға болады. Бұл өзінің еңбектерінде Әл-Фарабидің саяси философиясын талдап,
оның қазіргі заманғы маңызы үшін қазіргі заман үшін аса маңызды екендігін атап көрсетеді. Және осы жаңа заманда, жаһандық заманында саяси ассоциация құрудың негіздерін Әл-Фарабидің философиясынан алуға болады деп тұжырымдайды. Осы салада жақсы ізденістер жүргізіп жүрген тағы бір грек-фин философы Василиус Стейрсті атап көрсетуіміз қажет. Ол да өзінің еңбегінде Әл-Фарабидің қазіргі заман үшін қаншалықты маңызды екендігін атап көрсетеді. Тағы бір философ осы Лейден университеті, Нидерландының профессоры, парсы және араб тілдерінен аудармашы, қайталанбас және салыстырмалы талдау болып саналатын Әл-Фараби және Аристотель силлогистикасы, грек теориясы және ислам практикасы еңбегінің авторы Джоэн Ламперді атап көрсетуіміз қажет. Ұлыбританияның белгілі фарабитанушысы Неттон атап көрсеткендей, Джоэб Ламирдің Аристотель мен Әл-Фараби аналитикасындағы парадигма мәселесінің зерттелуі араб логикасын зерттейтін адам міндетті түрде оқуы тиіс еңбек деп атап көрсетеді. Осының бәрі Әл-Фарабидің шетел философиясында, шетел ілімінде, теориясында қаншалықты маңызды екендігін көрсетеді. Міне қазіргі уақытта біз осы Әл-Фарабидің шетелде зерттелуін жан-жақты қарастырып талдап отырмыз. Осы бағыт бойынша бізде грек философтары қалай зерттеді, фин философтары қалай зерттеді, түріктерде қандай еңбектері бар, немістерде қандай еңбектері бар, француз философтары қандай зерттеулер жүргізіп отыр. Міне осы істі қазір бастап отырмыз. Қарап отырсақ, біз Әл-Фарабидің жалпы Қазақстанда, Ресейде қалай зерттелгенін жақсы білеміз. Ал шетелде зерттелуі біз үшін өте маңызды. Және бұл бағыттағы жұмысымызды біз болашақта жалғастыра береміз деп айтамыз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Гүлжихан Жұмабаевна. Аль-Фараби трактовал диалог Востока и Запада через призму вопроса личностной коммуникации. Эта проблема и на сегодняшний день не утрачивает актуальности. Является проблемой философии, культурологии, экологии, всего комплекса гуманитарных наук. В контексте миграции народов, в контексте глобальной интеграции культур, это понимание остается быть самым универсальным на сегодняшний день и всегда оставляет шанс для толерантного решения самой сложной ситуации. Для нашей молодой академии построение новых связей с образовательными и творческими организациями Запада и Востока всегда начинается с установления добрых человеческих отношений. Мы придерживались и будем придерживаться этих ценностей. И подтверждением нашей позиции стали видеообращения наших коллег из Азии, Европы, Америки. Приветственное слово предоставляется Тоне Шакирджиевой-Новак, ректору вуза-партнера Академии музыки, танца и изобразительного искусства имени профессора Диамандиева, Болгария. Уважаемые коллеги и участники конференции, студенты, сотрудники вуза, Академия музыки, танца и изобразительного искусства имени профессора Диамандиева, город Пловдив, Болгария, поздравляет вас с проведением Международной научно-практической конференции, посвященной юбилею великого философа Аль-Фараби. В качестве ректора Академии поздравляю вас и желаю любви, доброты, душевного тепла, понимания. Ряд социально-этических трактатов Аль-Фараби посвящен учению об общественной жизни. Опираясь на политические и этические идеи греческих философов, прежде всего Платон и Аристотеля, и используя социальные идеи Древнего Востока, Аль-Фараби разработал стройную теорию общественного устройства. В наши неспокойные дни очень важно вспоминать тех мудрецов прошлых лет,
которые дали наставления. Важно прислушиваться к их советам, читать их труды. Во главе добродетельных городов мы можем заменить это слово другим – общество. Находятся правители, философы, выступающие одновременно и в роли предводителей общины. В добродетельных городах стремятся к достижению истинного счастья для всех жителей. Господствует добро и справедливость. Осуждаются несправедливость и зло. Добродетельным городам Фараби противопоставляет невежественные города, правители и жители которых не имеют представления об истинном счастье и не стремятся к нему, а уделяют внимание только телесному здоровью, наслаждениям и богатству. В этом контексте мы уверены, что участие в международной научно-практической конференции является и открывает пред нами большие перспективы духовного, научного и профессионального развития. Являясь партнером Казахской национальной академии хореографии, мы можем с уверенностью заявить, что в этой академии созданы все условия для гармоничного развития личности. Большое внимание уделяется раскрытию способностей и талантов в культурной, спортивной и общественной жизни. Яркие события, увлекательные проекты, научные открытия и новые интересные знакомства. Академия музыкального, танцевального и изобразительного искусства имени профессора Диамандиева желает всем участникам конференции здоровья, успешной работы и удачи. Мы открыты для новых проектов и новых встреч. Благодарим госпожу Тони. С приветственным словом к участникам конференции обращается ректор Ташкентской государственной высшей школы национального танца и хореографии Шухрат Махмутович Тохтасымов, Узбекистан. Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые коллеги. Разрешите мне от имени всего профессорско-преподавательского состава Государственной академии хореографии Узбекистана поздравить вас и пожелать вам успехов в проведении международной научно-практической конференции, посвященной великому ученому, мыслителю, философу, математику Абу-Насыру Аль-Фараби. Я надеюсь, что эта международная конференция пройдет на высоком профессиональном и творческом уровне и придаст новый импульс сотрудничеству между нашими учебными заведениями. И, пользуясь случаем, хотел бы отметить, что в эти дни трое наших студентов проходят онлайн-обучение в вашем учебном заведении. Я все время с ними общаюсь и слышу только хорошие отзывы об обучении. Мне это очень радует, и я надеюсь, что эти же отношения продолжатся и дальше. И также, воспользуясь случаем, хочу показать вам вот эту маленькую статуэтку, которая у меня на столе, прекрасной казахской девушки в национальной одежде. Эту статуэтку нам подарила уважаемый ректор Алтынай Абдулахимовна Асалмуратова во время международного фестиваля балета, который проходил в 2018 году. Поэтому эту статуэтку в свое время у меня на столе, и она напоминает о тех прекрасных творческих днях, когда мы встречались, общались, обменивались мнениями. И я надеюсь, это еще дальше продолжится, закончится эта пандемия коронавируса обязательно, и наши отношения станут еще более ближе, и мы будем видеть друг друга в гостях. Я на это очень надеюсь. Большое вам спасибо, и еще раз я вам желаю больших успехов в проведении международной конференции. До свидания. Большое спасибо, дорогие коллеги, за такое теплое приветствие. Приветственное слово предоставляется Синан Хурсант Озбек, доктору философских наук, профессору, заведующему кафедрой философии Университета Коджаили, Турция. Farabi bu yıl 1150 yaşına giriyor. Bilindiği gibi bütün bir
İslam Orta Çağı, Aristoteles'i Hace-i Evvel yani birinci üstad unvanıyla anıyordu. İkincilik unvanı ise Farabi'ye verilmişti. Şüphesiz Farabi'nin böyle anılmasında Aristoteles üzerine yaptığı çalışmalar önemli bir yer tutuyor. Bildiğimiz üzere Farabi özellikle Aristoteles'in Organon adlı eseri üzerine çalışmalarla yoğunlaşıyor. Bu çalışmaların özel bir önemi var. Bir taraftan Farabi, Yunan felsefesini İslam dünyasına taşırken, eserlerini yazdığı Arapçanın da bir felsefe diline dönüşmesine hizmet ediyor. Farabi'nin mantıktan, müzikten, epistemolojiden geçerek çok sayıda disiplinde eser verdiğini biliyoruz. Büyüklüğü de bir anlamda buradan geliyor. Dolayısıyla akademinizin Farabi'nin 1150 yaşında Farabi'nin ismini taşıyan bir konferans düzenlemesini oldukça anlamlı buluyorum. Emeği geçen herkesin emeğinden dolayı kutluyorum. Konferansınızın başarılı geçmesini diliyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başarılar. Көп рахмет, Синан Хурсан Тозбек. В условиях перехода к дистанционному обучению мы все активизировались в таких формах интерактивного взаимодействия, как онлайн-лекции, скайп-конференции, YouTube-концерты, Zoom-семинары и даже Zoom-конференции. Мы выражаем огромную благодарность всем нашим коллегам, которые преодолели это огромное расстояние, разделяющее нас сегодня, для того, чтобы быть сегодня с нами, здесь, на этой конференции. Хочется, чтобы во время и после нашей сегодняшней встречи мы сохранили самое главное, что у нас есть – умение жить в гармонии друг с другом. Приветственное слово предоставляется Хасанову Алишеру Абдушукуровичу, лауреату международных конкурсов артистов балета и хореографов, художественному руководителю пластического театра «Мим-оркестр», Лос-Анджелес, США. Здравствуйте, уважаемые участники конференции, посвященной 1150-летию великого философа Востока, математика, ученого и теоретика музыки Аль-Фараби. Для меня, как для человека, занимающегося музыкальным театром и хореографией, важно его исследование в области музыки. Им написана книга о теории древнегреческой музыки и восточной. Я горжусь, что я родился на казахской земле, на земле, которая принесла миру великого ученого. Я желаю участникам конференции удачи и новых открытий в наследии Аль-Фараби. Будьте здоровы! Благодарим Алишера Абдушукуровича. Согласно сведениям, Аль-Фараби знал более 70 языков и диалектов. Полиязычность, конечно же, свидетельство глубинной культуры человека. Но есть искусство, которое помогает достичь понимания и без знания языка. Это искусство танца. Для приветствия приглашается Клыкова Людмила Алексеевна, декан факультета народно-художественного творчества Южноуральского государственного гуманитарно-педагогического университета. Уважаемые коллеги и гости, мы рады приветствовать международно научно-практическую конференцию, приуроченную к 1150-летию Аль-Фараби. Мы надеемся, что такие научные форумы в преддверии юбилейных дат дадут возможность молодому поколению более полно познакомиться со славным историческим прошлым. Обращаясь к богатому опыту наших предков, мы сможем лучше понимать настоящее и строить будущее наших стран. Мы хотели бы отметить ценность таких мероприятий. Конференция традиционно поднимает важнейшие вопросы современной культуры, межкультурного диалога цивилизаций. Наше сотрудничество стало доброй традицией.
А такой формат позволяет находить новые формы общения, обмена опытом. Тем более это важно в сложившихся ситуациях. Желаем всем участникам, организаторам, гостям конференции плодотворной работы, здоровья, счастья, новых творческих достижений во благо своего Отечества. Всего вам доброго. Спасибо Людмиле Алексеевне за поздравления. На нашей конференции присутствуют наши коллеги, партнеры проектов Erasmus+. С приветственным словом к участникам конференции обращается Энрико Пальмиери, директор Национальной академии танца, город Рим, Италия, и координатор проекта Erasmus+, Марена Марагути. Hello, colleagues from Kazakh. And this is the terrace of the National Dance Academy of Rome. I'm the director of this academy. We started from the 2nd of September, being very strict in the rules for lessons in presence. You can see people dancing and studying in the open air because we are still a good weather, but you can see the theater, the open air theater that has been covered in order to be a new studio for our students. Inside we had to put separation, 3 meters per 3, so 9 square meters for each student. That means that a class has been divided into 3 studios. And there is a system of a camera with screens that allows a teacher to teach in a class, and the teacher can be seen in the other 2 classes linked to the master class. My name is Morena, and I am Erasmus coordinator of the National Dance Academy of Rome. I hope my message finds you well, and I am very pleased to send you my greetings from Italy. I am honored to cooperate with your institution. Sooner or later, this moment of international crisis will finish, and we will restart with this cultural exchange in presence. Dear partner, I hope to see you soon in your country and in our academy in Rome. Bye bye. Ciao. We hope to find new methods in order to go on during the next year, academic year, because I don't think that the COVID will pass soon. So we have to be ready to live with it without any risk. So I hope all people in the world who love dance find new systems in order to be able to keep on dancing, but in security. Thank you very much indeed. Большое спасибо, дорогие коллеги, за такое теплое приветствие. Мы желаем вам процветания и здоровья.
С приветственным словом к участникам конференции обращается мистер Таве Джонсон, заведующий кафедрой исполнительского искусства Тартуского университета Академии культуры Виляндии, Эстония. Hello, my name is Tave Jansen and I'm head of the Performing Art Department from University of Tartu Viljandi Culture Academy from Estonia. I wish you an interesting and successful conference where different perspectives and people meet. May it bring new ideas and understandings of culture in this world where everything is changing faster than we ever imagined. Congratulations to our partners in regards to making this conference happen. Enjoy the day. Большое спасибо за приветствие. Философское осмысление места и значения Аль-Фараби в истории цивилизации неизбежно вызывает вопросы о роли личности в истории. Что было бы, если бы именно эта личность не появилась в свое время в истории культуры? Как изменилось бы развитие культуры? Что поменялось бы в истории человечества? Об этих вопросах поневоле задумываешься, когда встречаешься с теми или иными судьбами, когда узнаешь о судьбах различных выдающихся людей. Именно об этом, именно с этой позиции с нами сегодня говорит Зым Тойган Успановна, заслуженная артистка Казахской ССР, кандидат искусствоведения, профессор Казахской национальной академии хореографии. Тема доклада «Қазақ сахналық биінің пайда болып дамуында роль атқарған тұлғалар». Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Қазақ ұлттық хореография академиясы хореография факультетінің атынан сіздерге жалынды сәлем жолдаймын. Қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қазақ сахналық биінің пайда болып дамуында роль атқарған тұлғалар туралы әңгіме айтқым келіп отыр. Қазақтың сахналық биінің дамуында Абай атындағы Қазақ мемлекеттік опера және балет театрының рөлі үлкен болды. Осы театр алғашқы Айман Шолпан музыкалық спектаклін қойған уақытта қазақтың биі кәсіби сахнаға алғаш рет шықты. Мінекей сол кезеңнен әңгіме қылатын болсақ, бүгінгі күні халықтың сахналық биі үлкен жетістіктерге жетті. Осы жылдар арасында бірнеше буын орындаушылар мен би қоюшы балетмейстерлер ауысты. Алғашқы буын би қоюшылар Александров, Мартиросян, Ардобус, Арсыбашева, Смайылов сынды өнерпаздар болғанын тарихтан белгілі. Бұл жөнінде белгілі ғалым Лидия Павловна Сарынова өз еңбегінде жазып кеткен болатын. Мына жердегі Али Ардобустың суреті сол кісінің еңбегінен алынған сурет. Ал мынау билеп жатқан, қазақ биін билеп жатқан жастар, бұл Москвадағы сол кезеңде 30-шы жылдары 20-шы ғасырдың оқып жүрген жастардың өнері. Белгілі халық суретшісі Әубәкір Исмайылов ағамыз халық арасынан шыққан талант. Бұл кісі бала кезінен билеген. Жалпы бұл кісінің отбасында әкесі, атасы билеген екен. Содан бізге жетіп отыр. Бұл кісінің қойған алқағотан, құсбегі дауылпаз билері бүгінде сахнадан түскен жоқ. Бұл кісінің еңбегі бізге мынау жігіттер биінің, ерлер биінің көптеген қимыл әрекеттерін жеткізген адам. Өзі режиссер, өзі суретші, өзі киноактер, сондай жан-жақты адам болған екен. Ал енді Александр Артемович Александровты әңгіме қылғанда біз бірінші ол кісінің Қазақстандағы хореография мектебін ашылуында, алғашқы музыкалық спектакльдерге, алғашқы операларға би қоюымен біздің тарихқа енген адам. Сонымен қатар ол кісі біздің Шара Жиенқұлованың алғашқы ұстазы болған. Алғаш рет классикалық бимен таныстырған
осы Александров болатын. Халық арасынан шыққан талантты биші Шара Жиенқұлова да бірнеше сахналанған билерін артына мұра етіп бізге қалдырып. Оның Былқылдақ, Айжаңғыз, тағы да бұл көптеген билері қазір сахнада биленіп жүр. Мынау өздеріңіз көріп отырған портретті қазақтың тағы бір талантты қызы Гүлфайрус Исмаилова апамыз салған, ал мына жерде Шара апамыздың сахнадағы бейнесі берілген. Жаңа мен айтып өткен Былқылдақ биі апамыздың 100 жылдығына орай өзінің жазбасынан, қол жазбасынан, мынау Алматыдағы ғылыми кітапханадан табылған қол жазбасынан көшіріп алып, соны қалпына келтіріп сахналағанымыз. Бұны жерде Шалқыма би ансамблінің бишісі билеп жүр. Ал мынау тұрған Айжаңғыз биі, бұл би жалпы анау 30-шы жылдардан қойылып кел жатыр. Құрманғазының күйіне қойылған, өзінің ырғағымен ерекшеленген күй ғой. Сондықтан осы Айжаңғызды алғаш Александров қойғанда, ол Қыз жібек операсына қойды да, онда қазақтың өрнек тоқу өнерін паш еткен болатын. Ал Шара апамыз бұл биді мемлекеттік Алтынай би ансамблінің 2 жеке орындаушы қыздарына қойды. Керемет халық арасына танылған билеріміздің бірі. Ал енді Шара апамызды біз халық арасынан шыққан өнерпаз дейтін болса, Алматы хореография училищесінің алғашқы түлегінің бірі Дәурен Әбіров Мәскеу қаласындағы кетісте Ростислав Захаровтың класын бітіріп, елге қайтқан біздің алғашқы кәсіби балетмейстеріміз. Ол кісі сонау 20-шы ғасырның 50-60-шы жылдары театрының репертуарына әлем классикасымен бірге бүкіл сол кездегі жүріп жатқан опералардың, ұлттық опералардың билерін сахналаған балетмейстер. Соның тек қана сол шеңберде қалмай, мына халық арасына шығу мақсатында белгілі ансамбльдерге де би қоя бастайды. Соның бірі мына 30 биі. 30 биі жалпы 30 деген сөздің өзі жарыс, бір-біріменен жарысу деген сөз. Сондықтан болар өнерпаздар ортаға кезек-кезек шығып, өз өнерін сарапқа салатын болған. Олай болса, біздің түсінігімізде 30 биі дене ептілігін көрсететін, шымыр да сергек, неше түрлі тәсілде биленетін би болу керек болды. Дәурен Әбіров биді қойғанда осындай тәсілді ұстанған. Жігіттер 2 топқа бөліне шығып, бір-бірін жарысқа шақыра билесе, қыздар жігіттерге болса жұптарын жазбай билейді. Музыкалық шығарма 3 бөлімнен тұрады. Сондықтан бірінші бөлімінде жігерлі жігіттердің биі тезде ширақ жүреді, ал екінші бөлімінде лирикалық қыздар биі әсем қол қимылдары мен дене қимылдарына құрылған болады. 3-ші бөлім қайталанатын 1-ші бөлімнің тез жүретін музыкалық материалына бүкіл жас қосылып, жастық жігерге толы шаттық деген би. Әбіровтің енді бір қойылымының бірі жақсы жігіттердің мынау би өнеріндегі орындаушылардың кәдімгі техникасын арттыратын керемет билердің бірі ол Құрманғазының күйіне қойылған Балбырауын биі. Бұл бидің күйдің өзі биге би техникалық және динамикалық жағынан жігіттердің жігерлігін көрсете алған. Күйдің техникалық дамуы, динамикасы және әдемі иірімдері би қоюшының қиялын әрине өрбітті, арттыртты деуге болады. Басынан аяғына дейін екпінді тез ойналатын осы күйге қойылған би қимылдары да шапшаң орындалады. Жоғары секіре орындалатын сисон қимылының тез халықтың шабыс қимылына әдемі ауысатын сәттері, не болмаса алға тергушон қимылын тез айналу арқылы бірнеше рет қайталай орындап, бір қалыпта қалуы әсем үйлесім тапқан.
классикалық би қимылдарын халықтық қимыл қозғалысқа айналдыру Дәурен Әбіров шығармашылығына тән дүние. Жігіттердің осы биінде орындаушылардың жоғары деңгейде техникалық дайындықты талап ететін классикалық үлгідегі қимылдарды орынды пайдаланғаны көрініп тұрады. Па шапе, па ассамбле, па де бас, перекидной, тағы басқа жоғары секіру қимылдары қос қолды қазақ би қалпына үйлестіру арқылы халықтық тұралған. Ендігі бір керемет билердің бірі ол қоштасу биі. Қоштасу тағы да Құрманғазының Қызылқайың күйіне қойылған. Жалпы Дәурен Тастанбекұлы өз шығармашылығында халық биін зерделей жүріп, халықтың салт дәстүріне сүйене отырып сахналаған бидің бірі осы қоштасу биі. Бидің негізгі сюжеті ұлттық салтқа құрылған, тұнық лиризмге өрілген күй арқауындағы әрбір ойы философиялық тұжырымға негізделген. Мәнерлі, қоңыр үнді, биязы күй тыңдаушысының жан дүниесін баурап алып, тереңде, тылсым дүние төріне жетелей жөнелген. Күй әуенінде қыздың биязы сыпайы мінезі, жүріс тұрысы, көңіл күйі бейнеленген. Сондықтан да күй басынан аяғына дейін бір екпінде жүріп отырады. Сол сияқты Дәурен ағамыздың тағы бір биі ол Алтынай биі. Алтынай биі анау 30-шы жылдардан алғаш рет Александров қойған болатын. Алтынай есімді күйшінің өзі шығарған күй, дегенмен Евгений Брусиловский өзінің Ертарғын операсында қолданды да, өңдеп қолданады. Әрине біздің билеп жүргеніміз сол Брусиловскийдің өңдеуіндегі музыкалық материалға биленіп жүр. Бұл биді кейін Дәурен ағамыз бір жеке орындаушыларға да қойған. Ол Қазақконцерттің жеке орындаушы бишісі Ғалия Тоқтарбаева болатын. Кейін осы биді көпшілік би ретінде мемлекеттік Алтынай би ансамбліне қойды. Ең қызығы, осы билер бір-біріне ұқсамайды. Жаңағы жекеге қойған биді, көпшілікке қойған бидегі, мына көпшілікте бидегі барлық бишілердің жеке орындайтын шағын ғана биі болды. Әрі бұлар бір-біріне тіптен ұқсамайды. Суреттемелері байыды. Сосын полифониялық тұралды. Бидің өзі полифониялық тұралды. Көрдіңіз ба? Ендігі бір керемет билерінің бірі ол Сылқыма. Сылқымада бір керемет ағамыздың өзінің орындаушылық бір қасиеттерін көрсететін, ұлттық биді өзінің түсінетін, өз түсінігіндегі биленетін образдарын берген. Ол би бүгінге дейін мемлекеттік салтанат би ансамблінің репертуарында биленіп жүрген билердің бірі. Ендігі бір келесі әңгіме қылатын өнерпаз, халқымызға белгілі балетмейстер ол Зауырбек Райбаев. Бір қызығы, Зауырбек ағамызды біз ешқашан Зауырбек Молдағалиұлы деп айтқан емеспіз. Әлде біз ол кісіге деген сыйластығымыз ба, сүйіспеншілігіміз ба, кім білсін, бүкіл балетке қатысы бар, хореографияға қатысы бар бүкіл бишілер Зауырғалиевич деп атайтынбыз. Енді өздеріңіз білесіздер, қазақ халқының кенжелеу пайда болған кәсіби сахналық өнерінен ойып орын алған осы бидің даму жолында керемет бір еңбек еткен адамның бірі осы Зауырбек Молдағалиұлы Райбаев. Балетмейстердің қойған үлкен-үлкен вокалдық хореографиялық композициялармен бірге халықтың киіз басу, ай жаңғыз, шашу, атта толғау, шолпы, қосалқа,
шығайын сияқты билері әсем өрнектерімен ерекшеленген билер. Бұл кісі де опера балет театрында үлкен спектакльдерді сахналаған адам. Біз бүгін тек қана қазақ биі жөнінде әңгіме қылып отқаннан кейін, соның ішінде сахналық биі жөнінде әңгіме қылып отқаннан кейін, осы балетмейстерлердің бүкіл шығармашылық жолын қарастырып отқан жоқпыз. Ағамыздың ұлттық биге деген, жалпы халық биіне деген көзқарасы, қойылымдары, өзінің шығармашылық деңгейі бәрі осы мемлекеттік салтанат би ансамблімен байланысты болды. Бұл кісі осы ансамбльді құрған жан болатын. Ағамыздың халық қаһарманы Нұрғиса Кендиевтің ата толғауы күйіне қойған Асатаяқ атты би керемет. Енді оның лирикалық иірімдері, қыздардың би қимыл лексикасы, сонымен қатар әсем костюмі бәрі үйлесім тапқан. Бұл биді бүкіл мемлекеттік ұжымдар билейтін. Сонымен бірге оқу процесінде Алматы хореография училищесінің балдары да билейтін. Сол кезеңдердегі үлкен мемлекеттік деңгейдегі концерттік бағдарламаларда әркез биленіп жүрген бір керемет билерінің бірі осы ата толғауы. Шолпы биін әңгіме қылатын болсақ, ол енді Серік Жексенбекұлы Еркінбектің музыкасына қойылған, өзінің әсем ырғағымен, хореографиялық лексикасымен ерекшеленген қыздардың лирикалық бір топ бишілердің орындауында көрерменнің көңілінен шыққан әдемі би. Бұл жерде қыздардың шашбауы, сол шолпысының сыңғыры, соны қалай киеді, оны қалай жүреді шолпы таққанда, соның бәрі осы биде әдемі көрсетілген. Енді бір үлкен шығармасы, үлкен хореографиялық композициясы, ол Аққудың айрылуы деп аталынды. Оны өзі Заургалич музыкасын өзі тапсырыс беріп, Мыңжасар Маңғытаевқа жазғызған болатын. Бұнда бұл композицияға негіз болған Сәкен Сейфуллиннің Аққудың айрылуы атты поэмасы. Бұл жердегі Аққудың көпшілік биі, қос Аққудың биі, одан кейін аңшының биі, махаббат символына айналған аққулардың біреуінің атылып кеткені, шар құрып жұбын іздеген аққу, көлдің бетін сабалап қанатымен, соның барлығы әсем көңіліңді өзімен бірге елтіп әкететін сондай бір керемет қойылым болатын. Бұл қойылым қазіргі күнде үлкен ансамбльдердің тарапынан қаралынбай жүр, дегенмен оқу орындарында, Алматы хореография училищесінде, біздің академияда кәдімгі алынып, балдарға мысалды ретінде көрсетіліп жүрген үлкен шығарманың бірі. Ал енді Бишіғайын биі, бұл білесіз ба, кәдімгі керемет бір лирикаға толы дүние. Соның ішінде ол кәдімгі топтаса жүріп, бір сызық бойымен тізіле жылжып келе жатады да, қас қағым сәтте үлкен бір шеңберге айнала бір топ қыз. Кейде сахнаның жоғарғы екі бұрышынан қиғаш сызық бойымен жылжып келе жатқан топ, бір тұтас топқа айналып, тағы билей жөнеледі. Еш жерде шашырамай топтаса билеулерінің өзі
сен бір үлкен орманның ішінде отырғандай сезініп отырасың. Биші қайың деген қайдан шықты? Осы өзіміздің қасымыздағы Борабайдың демалуға барсаңыз, сол жерде қайыңдардың барлығы билеп тұрғандай. Ал Кенжебек Күмісбеков, композитор, осы елдің тумасы. Сондықтан болар, ол кісіде сондай шығарма пайда болды. Сол шығарма біздің Заур Галиевичтің қиялын жетелеп, сондай бір әдемі би дүниеге келді. Назарларыңызға әдемі бір би осы ұсынғым келіп отыр. Жаңағы әңгіме қылған биші қайың биі. Жоғарыда көрсетілген шара Жиенқұлованың, Дәурен Әбіров пен Зауырбек Райбаевтың сахналаған халық билері барлық оқу орындарында оқытылып жүр. Осы балетмейстерлердің қойылымдары Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының шалқыма халық би ансамблінің репертуарына негіз болған. Осы аға буын хореографтардың бастаған жолы жалғасын тауып, бүгінгі күні жастардың ұлттық би өнеріне деген қызығушылығы артып келеді. Оған бүгінгі күнгі өнерсүйер қауым куә. Құрметті тыңдарман әріптестерім, назарларыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше, келесі жүздескенше сау саламат болыңыздар. Көп рахмет, Тойған Оспановна. Что есть наука? Для чего она человечеству? Каждый из нас хотя бы раз в жизни задавался этим вопросом. Когда-то Герцен говорил, что наука – это сила. Наука помогает установить отношения между людьми. Сегодня мы можем только подтвердить эти слова. Наука помогает нам быть дружнее, быть толерантнее, быть терпимее по отношению друг к другу. Со словами поддержки в адрес нашей академии обратились члены редакционной коллегии журнала Arts Academy. Приветственное слово предоставляется Индире Дзагане, доктору филологических наук, профессору, главному редактору международного журнала «Межкультурные коммуникации», председателю Ассоциации общества межкультурных отношений «Грузия», Тбилиси. Уважаемые коллеги, дорогие казахские друзья, позвольте мне от всего сердца поприветствовать вашу конференцию, которая посвящена великому казахскому ученому, общественному деятелю Аль-Фараби. Я хочу сказать, что мое приветствие я провожу из кабинета, который был создан в Сухумском государственном университете вместе с коллегами из Казахстана и посольством Казахстана в Грузии. Это кабинет имени Абая Кунамбаева, который всегда рад тому, чтобы здесь проводились совместные конференции, круглые столы, мероприятия, посвященные грузино-казахским отношениям. Очень сложно говорить банальные слова об
Аль-Фараби, ученым с мировым именем, который был ученым всех направлений. Он работал в области гражданского права, и медицины, и астрономии, и химии, и физики, и филологии. Круг его обширен. Его не напрасно называют вторым Аристотелем. И это действительно представитель золотого века ислама. Надо признать, что все его работы по достоинству оценены учеными Европы и бывшего Советского Союза, в том числе и Грузии. Особо хочется отметить его работы, касающиеся добра и зла, касающиеся гражданского права, войны и мира, потому что сегодня как никогда актуальны эти работы. Если мы посмотрим, то в очень многих местах сегодня конфликтные ситуации, идут войны, и все те основания, все те познания, которые им были написаны в свое время, я думаю, что они были бы полезны и для сегодняшней ситуации. Я хочу поприветствовать от имени Сухумского государственного университета, от имени ректора университета, от имени Министерства просвещения Грузии вашу конференцию, пожелать ей хороших и успешных дней, и мы всегда рады и у нас провести тоже конференцию, которая будет посвящена и Аль-Фараби, и Абаю Кунанбаеву, потому что все основания для этого у нас есть. Еще раз приветствую вас. Всего вам доброго. Спасибо. Приветственное слово предоставляется Ольге Дмитриевне Бурениной-Петровой, доктору филологических наук, сотруднику Института славистики Цюрихского университета, Швейцария. Дорогие друзья и коллеги, вы проводите в эти дни международную научную конференцию, посвященную юбилею Аль-Фараби. И мне хочется от всей души поздравить вас с этой замечательной датой. С Казахстаном меня объединяют самые разнообразные научные и творческие проекты, участие в научных конференциях. Публикации казахстанских студентов можно прочитать в нашем цюрихском журнале «Славикум Пресс». Искренне желаю всем участникам научной конференции успешных докладов и надеюсь на продолжение наших научных контактов. До новых встреч и удачи всем вам! Большое спасибо, Ольга Дмитриевна, за поздравления. Слово о танце подхватывает молодое поколение. И я с радостью приглашаю к нашему микрофону нашего молодого преемника Лычкина Владимира Александровича, ассистента кафедры хореографии Южноуральского государственного гуманитарно-педагогического университета с докладом «Значение и роль народного танца в современном обществе». Добрый день, уважаемые участники Международной научно-практической конференции. Свой доклад на тему «Значение и роль народного танца в современном обществе» хочется начать со слов великого хореографа, балетмейстера, признанного гуру народного танца Игоря Александровича Моисеева. Я не вижу более праздничного, жизнелюбивого вида искусства, чем народный танец. Он с детской непосредственностью раскрывает свои чувства, вовлекает в свое веселье. Доклад посвящен сохранению и развитию народного танца в современном обществе. Народный танец – это искусство близкое и доступное для самых широких народных масс. Он богат и разнообразен. Из его кладовой можно черпать бесконечно, и этот родник никогда не иссякнет. Отражая труд, быт и историю народа, он является летописью народной жизни, высокохудожественным выражением его чувств и настроений. Залогом социально-экономической и политической стабильности не в последнюю очередь является сохранение и совершенствование народной культуры. Особую актуальность имеет проблема снижения интереса к народному танцу. Роль народной хореографии заключается в формировании многогранной и всесторонне развитой личности детей и подростков. С помощью данного вида танца подростки могут успешно приобщаться к культуре общения и поведения, познавать национальные традиции. Без знания национальной культуры невозможно гармоничное развитие личности. Немаловажен фактор сохранения национальной идентичности, который может способствовать культурному выживанию современного общества. Народный танец является основой всех видов и жанров сценической хореографии, от классического балета до современных танцевальных направлений. В каждом из этих видов хореографического творчества
происходит самое прямое отражение действительности. Современные изменения взглядов общества, его трансформация, отношение к своим традициям и культуре. В связи с этим особенно важным является передача этого исторического опыта подрастающему поколению, то есть приобретение детей культурных традиций своего народа. Наиболее целесообразным способом сохранения и передачи традиций является естественное, добровольное желание и интерес детей в приобретении этих знаний. Поэтому детские хореографические коллективы учреждений культуры являются естественной средой для творческого самовыражения и представляют собой важный инструмент сохранения и развития традиций народного танца. Народно-сценический танец является одним из основных предметов специального цикла хореографических дисциплин и неотъемлемой частью учебного плана специальных учебных заведений. Особенности предмета народно-сценический танец заключаются в организации и методическом осмыслении самых разнообразных элементов народных танцев и в использовании в формировании исполнителя при обучении. Предмет этот раскрывает широкие возможности и для освоения техники, и для эмоционального развития актерских данных. Он широко образовывает и знакомит с национальной пластикой и музыкальной культурой народов мира. На уроках народно-сценического танца можно постигать народную культуру, расширять кругозор в общении с традициями, дошедшими из глубины веков, и сохранившими богатство этнического самосознания, высокую духовность и благородство души народа. На уроках танца можно научить детей и молодых людей хорошим манерам, вежливому обращению, искусству поклона, красивой походке, правилам поведения в обществе. В сегодняшней социальной ситуации в нашей стране, когда политика государства направлена на возрождение духовных ценностей, возрождение народного творчества приобретает все более важное значение. Отточенный веками, сохранившийся в сотнях поколений, народно-сценический танец является одной из высших духовных ценностей русского народа, а также эффективным средством не только всестороннего воспитания, но и сохранения и развития традиций национальной хореографической культуры народов России. Возрастает ценность и значимость деятельности педагога народно-сценического танца. Народно-сценический танец является средством сохранения и развития традиций национальной хореографической культуры, который помогает возрождать в ребенке чувство своей родины, связи со своим народом, ощущение счастья, бытия и творчества. Участие в творческом процессе создания танца, особенно на основе народных обычаев, традиций, истории костюма, является мощным инструментом формирования элементов этнического самосознания и национальной культуры обучающегося. Поэтому предложенные формы работы руководителя танцевального коллектива, педагога-хореографа, крайне важна в его практической деятельности. Процессы современного культурного развития общества определяются как глобализацией, так и самоидентификацией, стремлением этносов сохранить свою национальную идентичность, проявляющуюся в сохранении традиций, обычаев, обрядов, в бережном любовном отношении к хореографическому фольклору во всех его разновидностях, развитии и приумножении его богатств, что только и может обеспечить высокий дух патриотизма, нравственности, верности гражданскому и общественному долгу современного человека. И можно надеяться, что за суетой обыденности не отодвинется на второй план главная цель – сохранить и сделать доступным для народа часть его души – народный танец. Говоря о сохранении и развитии народного танца в современном обществе, мы подразумеваем и сохранение традиционной танцевальной культуры в целом. Целесообразно выделить следующие проблемы, возникающие в процессе сохранения традиционной танцевальной культуры. Сокращение числа носителей культуры. Оно связано, во-первых, с межплеменными, межтерриториальными и внутренними конфликтами. Во-вторых, оно происходит в силу постепенного стихийного сокращения сегмента сельского труда и развития урбанизации. Воздействие городской субкультуры и массовой культуры все более мощное по мере развития национальных отношений. Вследствие этого традиционный танец теряет позиции преобладания и приобретает новые ходы и рисунки. Обработка последних и их адаптация к условиям традиционной среды со временем становится все менее эффективной. Проблема финансирования учреждений культуры. Государственное финансирование усиливает зависимость от государственного аппарата и подотчетность ему, а вступление в рыночные отношения часто бывает неэффективным из-за непрестижности, невостребованности традиционного танца.
Неблагоприятное социальное положение в деревнях и селах приводит к тому, что молодежь, родившаяся там, стремится скорее покинуть родной дом и уехать в город, что приводит к разрыву преемственности между поколениями. Приведем характерное высказывание Гусева. Относительно сохранения фольклора могу сказать, что 20 лет я провел в гастрольных поездках и наблюдал, что, приезжая некоторое время спустя в те же места, где мы бывали ранее и знакомились с уникальными народными образцами, не сочиненными никем, а именно передаваемыми из поколения в поколение, их не обнаруживали, они бесследно исчезли. Фольклор в том виде, в каком он передавался из поколения в поколение, нынешними молодыми не воспринимается, а значит и передаваться он дальше не будет. Культура 21 века видится как мировой интеграционный процесс, в котором происходит смещение различных этносов и этнических культур. В то же время в нашей многонациональной стране заметно стремление каждой нации сохранить свою культурную самобытность, свои национальные ценности, прежде всего язык, искусство, традиции, обычаи, свою этническую ментальность. Таким образом, оказывается, что человек в современной социокультурной ситуации находится как бы на рубеже культур, взаимодействие с которыми требует от него понимания, уважения к культуре среди других людей. В то же время его собственная культурная идентичность оказывается неустойчивой, нарушенной, связи с культурными традициями ослабленными. При этом нельзя не учитывать и такой особенности, как все более широкое распространение и влияние на молодежь так называемой массовой культуры, которая не имеет каких-либо национальных корней и способствует ослаблению, а иногда и разрушению культурных традиций. Какие тенденции возобладают, будет зависеть от человека, его образованности, просвещенности, воспитанности, нравственности, включенности в то или иное социокультурное пространство, а собственного желания сохранить культурную идентичность, обрести культурные смыслы жизни. Совместная творческая деятельность, объединение людей, занимающихся вместе любимым делом, сохранение и развитие культурных традиций народа, чувство признательности и любви к стране, в которой ты родился или которая является твоей новой родиной. Вот основные идеи народного танца в современном обществе. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Большое спасибо, Владимир Александрович. Уважаемые гости и участники конференции, мы готовы к самому широкому взаимодействию с нашими иностранными партнерами. Еще раз хочется подчеркнуть, что совместная работа специалистов разных стран – самый верный путь решения многих проблем. Желаю всем участникам конференции самого хорошего настроения, конструктивного диалога, успешной и плодотворной работы. Благодарим вас за внимание.